Сәуір болмай, тәуір болмас деген қазақ, келер сәуірден көп үміттіміз. Отандық дәрігерлер індет құрығына ілінген алғашқы 20 адамды құтқарып қалды. Оразаға дейін елдегі ахуал оңалып кетуге нәсіп еткен. Амандықтарыңызды тілеймін. Аптаның басты жаңалықтарымен тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова алдымен топтама тоғытеры. Дағдарыс доғарыс емес, жаңа жағдайда жаңа мүмкіндіктер іздеуге сеп. Дағдарысқа қарсы іс-шараларға 10 миллиард доллар бөлінеді. Алматы облысы дағдарысқа қарсы іс-шараларды қолға алды. Жұмыспен қамтудың жол картасы жасалды. Сақтанғанды сақтайды. Коронавирустың таралуына тосқауыл. Елімізде зарарсыздандыру жұмыстары жүріп жатыр. Заманына қарай амалы, халыққа қызмет көрсету орталықтары жұмысын тоқтатты. Оқушылар онлайн режимінде оқуға көшеді. Блокпосттар жұмысы тоқтаусыз. Үй көрмей жүргендерге еріктілер үш уақыт ыстық тамақ тасып жатыр. Қайырымдылық қайырлы іс. Іле ауданында бір кәсіпкер 10 миллион теңгеге азық түлік таратты. Жақсылықта жарысайық. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы қалталыларды мұқтаждарға жәрдемдесуге шақырады. Сару айымға салынуға болмайды. Елдегі эпидемиялық жағдай бақылауда. Бәріміз жұмыла күрессек, коронавирусты жеңеміз. Көңіліміз көтеріңкі болып, жарқын болашаққа сенуіміз керек. Басты тойларымыз әлі алда. Аптада қазақстандықтарды ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев осылай деп демеді. Жүрек жарды сөздерін Твиттер парақшасында жариялады. Жақсы сөз жарым ырыс. Лебізі лезде тарап кетті. Үмітпен үрей аралас, дүдамал күйде жүрген отандастар көңіліне демеу. Сөзіменде ісіменде қолдап жатыр. Дағдарысқа қарсы іс-шараларға 4,4 триллион теңге бөлінбек, 10 миллиард доллар. Апта басында төтенше жағдай бойынша мемлекеттік комиссияның отырысында мәлімдеді. Пандемия, мұнайлы супердержавалар тартысы, қор индекстерінің рекордтық құлдырауы әлемдік экономика жүйесін шатқаяқтатып жібергендігін айтты. Шама шарқымызша қиындыққа төтеп беріп, тығырықтан аман шығуымызға алғы шарттар ұсынды. Дағдарыс жағдайында жұмыс істеп тұрған әрбір кәсіпорын, әрбір жұмыс орны маңызды. Фискалды органдар кәсіпкерлерге ешқандай қысым жасамауы тиіс. Шағын және орта кәсіпкерліктің барлық несиелері бойынша негізгі қарыздары мен сыйақыларын төлеуді тоқтата тұру талап етілді. Іскерлік белсенділікті салық тұрғысынан ынталандыру, салық және міндетті төлемдерден 3 ай мерзімге босату тапсырылды. Дағдарыстан қысқан халықтың барлық займдары бойынша қарыздың негізгі бөлігін және сыйақысын тоқтата тұруға нұсқау берді. Төтенше жағдайға байланысты табыс көзінен айырылған қазақстандықтарға ай сайын бір айлық есептік көрсеткіш көлемінде, яки 42.500 теңге төлей бастауды тапсырды. Мұндай көмекке кемінде 1,5 миллион адам ілінеді. Отандық тауар өндірушілер реестрі жасалып, мемлекеттік сатып алулардың арнайы режимі енгізілді. Үкіметке аймақ әкімдері мен жұмыспен қамтудың жол картасын құру міндеттелді. Жауапты тұлғаларға азық-түлік қоры мен бағаны заңдылықпен, құқықтық тәртіппен қылмыстық қатаң бақылауда ұстау ескертілді. Құрметті әріптестер, осындай жағдайда барлық мемлекеттік органдар жұмыла жұмыс жүргізуі керек. Бұл береке бірлігіміз сыналатын уақыт. Әрбір дағдарыстың екі жағы бар. Біріншіден, бұл әлбетте қауіп. Бірақ екіншіден, бұл мүмкіншілік. Індет, дағдарыс дегеніміз бұл уақытша өтпелі нәрсе. Біздің алдымызда тұрған мақсат мүмкіндікті барынша пайдалану. Осы дағдарыстан аман есен шығып, одан да мықты болуымыз керек. Біз әр қайсымыз өз міндетімізді жауапкершілікпен орындасақ, бұл қиындықтан тезірек шығамыз деп кәміл сенемін. Жұмыстарыңызға табыс тілеймін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. 2020 кібісе жылы, тарихта жақсы көзқарас жоқтың қасы. Биылда кәрін төгіп тұр. Әуе апаттарымен басталып еді, коронавирус жалғады. 30 мыңнан аса адамның өмірін жалмады. Пандемия әлем халқының 1/4-ін шалды. 700 мыңға жуық адам дерттенді. Европа халқы қатты зардап шегіп жатыр. АқШ-та жұқтырғандардың саны 124 мыңнан асып кетті. Әлемдік экономика орталығы саналған Нью-Йоркте әр 17 минут сайын бір адам өліп жатыр. Жұқпалы індет Қазақстанға да жетті. Құрығына ілінгендер 300-ге таяды.
алғашқы құрбаны да тіркелді. Әйтсе де жағдай тәубе етерлік. Елде кешенді шаралар жүзеге асып жатыр. Отандық дәрігерлер де жарады. Індет жұқтырғандардың 10%-ға жуығын емдеп үлгерді. Қазақстанда коронавирус жұқтырған адам саны 271-ге жетті. Олардың басым бөлігі Елорда тұрғындары. Бүгін яки 29 наурыз 18:30-дағы ақпар бойынша Нұр-Сұлтанда 166, Алматыда 67, ал Шымкент қаласында 2 адам COVID-19 вирусы бойынша тіркелген. Өңірлер бойынша Қарағанды облысында 7 адам, Ақмола және Атырау облысында 6 азамат қауіпті вирусты жұқтырды. Дертке шалдыққандардың 4-еуі Алматы облысынан, тағы 3-еуі Жамбыл облысы тұрғындары. Қызылорда, Шығыс және Батыс Қазақстан облысында 2 адам жұқтырды. Ақтөбе, солтүстік Қазақстан, Павлодар, Маңғыстау облыстарында бір-бір адамнан тіркелген. Қазіргі таңда олар қажетті ем-домдарын алып жатыр. Ал осы азаматтармен қарым-қатынаста болған 9177 адам карантинге жатқызылып, дәрігерлер бақылауына алынды. Олардың 6423-і үй карантинінде болса, 2754-і стационарда, ал сауыққандар саны 18. Сондай-ақ Атырау және Қарағанды облысының бірнеше қаласына 30 наурыз түнгі сағат 12:00-ден бастап карантин енгізіледі. Жалпы таж-тажалы өкінішке орай жер жаһандағы 202 аймақта тіркелді. Бүгінде бұл індетті әлем бойынша жұқтырғандар 680283 адам. Оның 152615-і емделіп шықты, ал қауіпті вируспен күресе алмай көз жұмғандар саны 31937. Қытайдан кейін індеттің негізгі ошағына айналған Еуропада вирус күн сайын күшеюде. COVID-19 індеті әсіресе АКШ, Италия, Испания, Германия, Франция елдерінде өршіп тұр. Италия мен Испанияда дерттен көз жұмғандар саны тәулік сайын артып жатыр. Қарығырлық мемлекеттерінің қолға алған шаралары әлі оң нәтиже көрсетпеді. Дегенмен әлем ғалымдары вирусқа қарсы тұралатын емдік препараттар құрамын түзіп жатыр. Әртүрлі сынамалар жүргізуде. Оң нәтижелер де бар. Сондай-ақ әлемді дүрліктірген тәж-тажалына байланысты көптеген мемлекеттер қауіпсіздік шараларын да күшейтті. Мәселен, Сингапурде карантин режиміне бағынбай ережені бұзған жергілікті тұрғын төлқұжатынан айырылды. Мұнан бөлек Түркияда қалааралық көлік қатынасы тоқтатылды. Ал Үндістан, Кения, Франция және тағы басқа елдерде коменданттық сағат жарияланды. Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Дағдарыс тірлікке доғарыс емес, жаңа жағдай жаңа мүмкіндіктер іздеуге мәжбүрлейді. Бұл да президент сөзінің мәйегі. Дағдарыста жұмыссыздарға 1 миллиард теңге бөлді. Текке таратылатын емес, кәдеге жаратылатын қаржы. Екі шарты бар. Ақша ауыл аймақтағы маңызды нысандарды жөндеуге жұмсалады. Әлеуметтік ғимараттар, жол, су, жарық, тағысын тағы. Жаңа жұмыс орындарына тартылуы шарт жұмыссыздар жағы. Бір сөзбен айтқанда, жергілікті әкімдер ұтымды үйлестіре алса, бір оқпен екі қоян алады. Амандық бата алыпша айтсақ. Одним махом можем в области все годами нерешаемые вопросы решить. Атап өтерлігі жетісулықтардың аузы салымды. Әлгі 1 триллион теңгеден 109,2 миллиард теңге алынды. Оннан бірі. Неге Алматы облысына көп берді дерсіздер? Жергілікті биліктің іскерлігі емес мақтан, бұрыннан аудан қалаларда құжаты дайын жобалар жатқан. Үкіметке дергезінде ұсына қойды. Ұзын саны 1240. 27,000-нан аса жұмыс орнын ашамыз деп отыр. Қауырт қимылдап, жол картасында жасап үлгерді. Дағдарысқа қарсы шараларды бастап кетті. Қазіргі жағдай кім-кімге де оңай болмай тұр. Әсіресе бизнесі тоқтап, жұмысы уақытша қысқарғандар алаңдаулы. Үкімет алдында тұрған үлкен міндет те осы. Халықты жұмыспен қамту, жұмыс орындарын сақтап қалу. Бұл мақсатқа ел билігі 1 триллион теңге бөлді. Жол картасы әзірленді, қаржының қомақты бөлігі Алматы облысына беріліп отыр. Біз 192 миллиард теңге қаржы алып жатырмыз. Оның республикалық бюджеттен беретін трансферттері 34 миллиард, ал 78 миллиарды біз облигация түрінде аламыз. Тиісті шешім, мәслихаттың шешімі дайындалып қойды. Ең үлкен қаржы бізді жол көлік бағыты алып отыр. 34,2 миллиард теңге, немесе 31,3%. Және 31,8 миллиард теңге бұл әлеуметтік мәдени объектілер 29,1% алып отыр. Облыстың жол картасында маңызды 4 бағыт көрсетілген. Әлеуметтік мәдени нысандарды қалыпқа келтіру, жол жөндеу, тұрғын үй құрылысы мен абаттандыру, көгалдандыру жұмыстары жасалынады. Бесіншісі әкім ұсынысымен қосылды. Ирригациялық жүйелерді жөндеу. Енді жеке-жеке тоқталсақ. Алғашқысы әлеуметтік бағыт 491 жоба дайындалған. Оны денсаулық, 27-сі мәдениет, 14-і спорт салаларында. Басым бөлігі білім беруге бағытталып отыр. Мектеп, балабақша нысандарын қалпына келтіру, жөндеу жұмыстары жасалынады. И обеспечение доходов
Алғашқы бағыт бойынша күрделі ағымдағы жөндеу жұмыстары жасалды. Қазіргі күні 491 нысан қарастырылып отыр. Жалпы құны 31 миллиард теңге, 8175 жұмыс орны құрылады деп жоспарлануда. 2011-2016 жылдар аралығында бізде 34 мыңнан аса жұмыс орны ашылыпты. Бастаманы биыл да жалғастыру көзделіп отыр. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық нысандарын, инженерлік көлік инфрақұрылымдарын қалпына келтіру жұмыстары да күн тәртібінде. Бағдарламаның екінші, үшінші бағыттары бойынша да біраз шаруа атқарылады. Елді мекендерді толықтай ауыз сумен қамту, ауыларалық ауыл ішілік жолдарды жөндеу қарастырылған. Жалпы биыл облыс аумағында 17 жол күрделі жөндеуден өтеді. Жол картасының сапалы іске асуын арнайы комиссия қадағалайды. Төрағасы облыс әкімі. 547 проект на 30. Күрделі жөндеуге 17, орташаға 316. Ағымдағы жөндеу жұмыстарына 214 жоба әзірленіп отыр. 34,2 миллиард теңге қарастырылған. Республикалық, облыстық, аудандық маңызы бар жолдар да қалыпқа келтіріледі. Тұрғын үй аулаларын қалпына келтіру, саябақтар мен арық жүйелерін жаңғырту жұмыстары да қатар атқарылады. Облыс бойынша 116 жоба әзірленді, 17 миллиард теңге қарастырылып отыр. Абаттандыру, көгалдандыруға да баса көңіл бөлінеді. 19 көпқабатты үйдің алаңы ретке келтіріліп, аудан қалалардағы 38 саябақ жөндеуден өтеді. Жалпы жұмыспен қамтудың жол картасында 1240 жоба көрсетілген. Жүзеге асса өңірде 27306 жаңа жұмыс орны құрылады. Тиісінше жергілікті азаматтарды жұмысқа тарту, жұмыспен қамту көзделген. Жиында облыс әкімі осы мәселені басты назарға алуды тапсырды. Жол картасы бойынша жұмыс ауқымын нақтылап, сенбі күні мақылдауына ұсынуды талап етті. Бәрін қараңдар, чтоб хороший, нормальный, местный, нашей Алматинской области компании работали. Я вам настрой даю, вы поняли? Настрой. Субботу, уже до субботы вы должны каждый аким отработать. Төтенше жағдай кезінде қоғамдық тәртіпте қатаң бақылауда. Елді алаңдатқан індетке байланысты қазір облыста арнайы штаб жұмыс істеп жатыр. Десе де азаматтардың бейғамдығы әлі де бар. Көпшілік жиын той аудан ауылдарда байқалады. Облыс әкімі аудандарда сақтық шараларын күшейту керек деді. Тұрғындардың өз қауіпсіздігі үшін сақтансаң сақтайды деген. Табжат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. Президент пәрмені, билік дәрмені. Тапсырмалары шұғыл жүзеге асырылып жатыр. Әкімдік қызу жұмыста. Амандық Баталып бар ахуалды қатаң бақылауда ұстап отыр. Аудан қалаларды қадағалауға селекторлық байланыс сеп. Побольше создать постоянных рабочих мест. Не так, что вот временные. Үкімет пен халықты еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігінің бұл ұсынысы өңірге тиімді болмақ. Оны орындау үшін жаңа құрылыс нысандарын бастау керек. Онда да әлеуметтік маңызы бар ең негізгілерінде де жиынға төрағалық еткен Амандық Ғаббасұлы. Школы, сельский врачебный амбулаторий, потом... Мектептер, ауылдық дәрігерлік амбулаториялар, дәретханалар мен туризм саласын дамыту үшін жол жиектерін салу керек. Мектеп демекші, демографиялық көрсеткіші жоғары облысымызда үш ауысымды мектеп проблемасы бар. Оны жоюға білім министрлігі мен BI Group қолдау көрсетпек. Құрылыс компаниясының тіпті арнайы жобасы да дайын екен. Селекторлық жиында Қарасай, Талғар, Іле аудандары үш мектептен тапсырыс берді. Аймақ әкімдерінің айтуынша, нысан үшін жерде сметалық құжаттама да дайын. Үш мектепке дайын. Они все трехсменные, жері, госавторужие в отделе строительства. У нас мощный тогда толчок. Бұл бізге қуатты серпін береді. Біз қазір 13 мектеп салып жатырмыз. Тағы 10 салынса, оның сыртында біз жергілікті бюджет есебінен жартысының құрылысын жүргізіп жатырмыз. Сонда облыста бір жылда 30-ға жуық мектеп салынады. Дүйсенбіде премьер-министрге таныстырылатын құрылыс нысандары қатарында 5 ауылдық дәрігерлік амбулатория да бар. Амандық Ғаббасұлының айтуынша, медициналық бұл нысандар алдымен ең ескі ғимараты бар ауылдарға салынады. Селекторлық жиында сонымен қатар Ләззат Махатұлы қала аудан әкімдеріне қауіпсіздікті қадағалау мәселесін қадап айтты. Жастарымыз әсіресе ауылдарымызда кешке қарай басын біріктіріп, өздеріңіз білесіздер, жастар бірігіп жүр деген информация бар. Сондықтан участковыларың бар, ақсақалдарың бар, ата-аналарың бар, балаларға е болыңдар. Пусть дома сидят, кешке қарай рейд жасап, кішкене жұмыс істеңіздер, жастар. Во-первых, коронавирустан қорқсын. И басқа жағдай, общественный безопасность, тоже жастың аты жас қой.
Өңірде азық-түлік жетеді. Тұрақтандыру қорында 10 мың тонна тауар бар. Әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағасы бойынша облысымыз республикада орташа көрсеткіш көрсетіп отыр. Әйтсе де... Индекс цен имеет небольшой рост. Индекс бағасы 1-2% өскен, яғни 6 түрлі тауар бойынша: онт, қант, сұйық май, күріш, картоп, жуа және макарон. Бұл өнімдер елде төтенше жағдай орын алғалы 41% көтеріліп кеткен. Бұл орайда бағаны ұстау үшін облыс әкімінің тапсырмасымен тұрақтандыру қорына 1 миллиард теңге бөлінген. Оның 500 миллион теңгесі Магнум сынды кәсіпкерлік субъектілеріне жеңілдетілген несие ретінде бөлініп беріледі. Олар тауарлар сатып алып, нарықтағы бағадан 10% төмендетілген бағамен қалалардағы өз желілеріне сатады. Бұған смол сауда желісі де тартылады. 2 миллионнан аса халықтың 70% тұратын ауылдықтар жайы да қарастырылған. Қалған 500 миллион теңгеге 3000 тонна ұн, қант, сұйық май, күріш, картоп, жуа және макарон өнімдерін сатып алынады. Ол үшін тіпті аудандардағы ірі сауда нысандары таңдап алынған. Ал мынау 20 наурыздағы түрлі тауарлардың баға деңгейі. Сарымен белгіленгендері шекті бағадан шыққандар. Балқаш пен Еңбекші Қазақ ауданынан басқа аймақта баға шарықтап кеткен. Қапшағай, Райымбек пен Іле ауданы көш бастап тұр. У тебя наоборот, у тебя, смотри, раз, два, три, четыре, пять, шесть позиций только белых, остальное все желтое. Ты, Райымбек, екеуің хуже всех. Өңір бойынша жөнсіз бағаны тезге салуға Амандық Баталов 4 күн мерзім берді. Сәрсенбіде нәтижесін көреді. Жиында сондай-ақ қарапайым заттар экономикасы бойынша да жұмыстар пысықталды. Мегаполистен Алматы төңірегіндегі саяжайларға келгендерді бақылау тапсырылды. Ал әлеуметтік әлжуаз топтағы отбасы балалар үшін Батыржан Байжұманов хабарлама жасады. Продуктовый бытовой набор. Қазір азық-түлік пен тұрмыстық жинақтарын беру жайлы жоба дайындалды. Еңбек министрінің бұйрығы бойынша төтенше жағдай кезінде атаулы әлеуметтік көмек алатын отбасылардың 6-18 жас аралығындағы балаларына беріледі. Бұл балалар бұған дейін мектептерде ыстық тамақта тегін ішкен болатын. Енді бұл пакет бойынша екінші нұсқа бар. Бірі 2 айлық есептік көрсеткіш, яғни әр балаға 5647 теңге беру. Облыста бұл санатта 22 мың бала бар. Қаржы министрліктен бөлінді. Оны карточкамен беруге болады, немесе азық-түлікпен. Жиында сонымен қатар облыс әкімі коронавируспен күрес шараларын ширату, Алматымен шектескен аудандарды залалсыздандырып, блок-бекет жұмыстарын нығайтуды тапсырды. Жазира Исаева, Жасұлан Шынкенже, Жетісу телеарнасы. Коронавирус жымысқы, иіссіз, түссіз жау. Көзге көрінбейді, жұқса да бірден білінбейді. Қауіп-қатер қайдан деріңіз бар ма? Әйтсе де сақтанған сақтайды. Елімізде қауіпсіздік шаралары күшейтіліп жатыр. Шекара өткелдері ерекше назарда. Бірі Нұржолы кеден бекеті. Жасыратыны жоқ, Қытаймен алыс-беріс, барыс-келіс толық тоқтаған жоқ. Бірақ белгілі бір шектеулер бар. Тиісінше бақылау, зарарсыздандыру жұмыстары қатаң. Алаңдауға негіз жоқ дейді жауаптылар. Әдеттегі қозғалысы тоқтамайтын Нұржолы өткізу бекеті. Жайгүннің өзінде мұнда күніне 200-ден аса жүк көлігі ары-бері өтетін. Бүгінде қозғалыстың саны біршама қысқарыпты. Себеп көршілдегі жағдайдың ушығуы. Аспанасты елі бізден келетін көліктерге шектеу қойған. Әрине, қауіпсіздік үшін сақтық шаралары біздің тараптан да күшейтілген. Бүгінгі дейін бізде 3 адамда жаңағы температурасы жоғары анықталды. Ол адамдарды біз мына Жаркенттегі инфекциялық ауруханаға жібердік. Анализдар бойынша жаңағы вирус ол кісілерде анықталған жоқ. Басқа адамдарда ондай жаңағы жоғарғы температура басқа бізде анықталған жоқ. Кеден бекетіне кірген көлікте жүргізушіде арнайы тексерістен өтеді. Ол үшін 2 пост қойылған. Алғашқысы бекетке кіребес. Паспорттық бақылау бұрышында термометр арқылы тауар тасымалдаушының дене қызуы жазылып алынады. Кейін арнайы мониторингте мамандар қауіпті қауіпсізін анықтайды. Егер қандай да бір белгі байқалса, бірден оқшаулауға жіберіледі. Тек жолаушы ғана емес, жүк көлігіне де тексеріс қатаң. Қосылеттік тексеріс кемінде 5-10 минут аралығында жүргізіледі. Елдегі төтенше жағдайға байланысты кеден бекетінде СЭС мамандары бақылаушылар кезекшілікке қойылған. Жалпы көршелден жер жаханға індет тарала бастаған уақыт ішінде 300-ге жуық адам санитарлық оқшаулауға жіберіліпті. 12-сі қазір мамандар бақылауында. Жерде қадағалап отырмыз. Келген адамдарды Алтынкөл арқылы немесе Нұржол арқылы біз тексеруден өткіземіз.
Қытай халық республикасы бірінші күндерде бірінші А категорияда болғаннан кейін біз оларды келген адамдарды карантинге жатқызатынбыз. Кешеден бастап уже келген адамды бір күн карантин ұстаймыз да, соң 13 күн домашний карантинге барады. Қорғас еркін экономикалық аймағында да тіршілік тынып тұр. Сауда-саттық алыс-беріс дамылдамайтын шекара маңы 22 қаңтардан 3 ақпанға дейін жабылған болатын. Кейін бұл тәртіп ұзартылды. Жалпы Алматы облысының аумағында Қытаймен шекаралас 6 кеден бекеті бар. Соның бірі мына біз тұрған Қорғас еркін экономикалық аймағы. Мұнда жай күннің өзінде 3,5 мың адам ары-бері қатынайды екен. Ал қаңтардың ортасынан бастап бұл жердегі тіршілік уақытша тоқтаған. Камшат Мұхамеджан, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, Қорғас. Президент пәрмені. Елімізде халыққа қызмет көрсету орталықтары жабылды. Қызметтерді ЕГОВ сайты, Телеграм және өзгеде әлеуметтік желілерден алуға болады. Арнайы халыққа қызмет көрсету орталығы онлайн режимде қол жетімді. Қосымша кеңестерді қазақстандықтар 14-14 номері арқылы алуына болады. Президент шешіміне сәйкес облыстағы 24 халыққа қызмет көрсету орталығы жұмысын тоқтатты. Қызметкерлер уақытша үйлеріне қайтарылды. Енді тұрғындар egov.kz және egov.mobile портал арқылы қажетті өтініштер мен анықтамаларын ала алады. Бұл ақпаратпен қазір қызметкерлер бөлісіп жатыр. Мекемеге келген халыққа қазір үйден шықпай-ақ 600-ден аса мемлекеттік қызмет қол жетімді екенін түсіндіруде. Жігіттер әбден дұрыстап түсіндірді. ЕГОВ-қа кіресіз деді, кілтіңіз болса, кілтіңізбен ашып, жаңағы өзіңіздің шарбаңызды шеше аласыз деді. Автокөлікті атынан шығару, айыппұлдарды төлеу, құжаттарды реттеу және жүргізу куәлігін алу сынды қызметтерде онлайн режимге көшірілді. Яғни облыс орталығындағы мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығы да уақытша жұмысын тоқтатты. Мекеме жабық тұр. Ал қала орталығындағы халыққа қызмет көрсету орталығында 4 адам ғана қалды. Олар түске дейін және түстен кейін 2 кезекпен жұмыс істейді. Қазір кезекшілер мына күн аралығындағы дайын құжаттарды таратуда. 21 наурызға дейін өткізіп қойған құжаттардың дайындығын бүгінгі таңда алуға болады. Ол сағат 9-дан 5-ке дейін қызмет жасайды және сенбі күні сағат 9-дан 2-ге дейін жұмыс жасайды. Жалпы мамандар еліміздегі төтенше жағдайға байланысты төлқұжат, жүргізу куәлігі және тағы да басқа құжаттар мерзімін ұзарту бойынша келгендерге ешқандай айыппұл қарастырылмайтынын ескертеді. Бұл 26 наурыз бен 16 сәуір уақыт аралығындағы уақытша қабылданған шешім. Ал шұғыл анықтамаларды алу үшін және онлайн қызметті білмейтін азаматтар үшін арнайы колл-орталықтар тегін қызмет көрсетеді. Облыстағы халыққа қызмет көрсету орталығында қашықтықта 50-ден аса адам жұмыс істейтін болады. Яғни егер түсінбеген сұрақтарыңыз болатын болса, 14-14 байланыс номеріне хабарласуға қажет. Сұрақтарыңызға олар міндетті түрде жауап береді. Мадина Берқызы, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы. Біреудің жоғын біреу ысқырып жүріп іздейді. Талдықорғандағы сауда орталықтары бір жабылып, бір ашылды. Алдағы уақытта талап қандай болары беймәлім. Саудагерлер де пенде, отбастарын асырауға жет, несиелері бар. Бастарын қатерге тігіп, тауарларын тоқтаусыз сатып жатыр. Бірақ бұрынғыдай емес, сауда саябырсыған. Аптада шаған серіктестігіне қарасты орталықтар саудагерлері жиналып, жалға алған орындары үшін төлемпұлды жеңілдетуге өтініш жасады. Проблемаларын шешіп тарқасты. Бұл орталық базар, Шаған, Болашақ, Евразия және Жетісу сауда үйлерінің саудагерлері. Аядай жерді жалғалып, нәпақа тауып отырғандар. Жиналып жанайқайларын жеткізді. Таяуда 1 сәуірден орын ақылары 10%-ға өседі деген сөз тарапты. Шамамыз жетпейді деп шала бүлінді. Шаған серіктестігі басшылығы да ойлана келе райларынан қайтқандай. Елдегі жағдайды ескеріп, елеулі жеңілдік ұсынды. 5000-дай адам сауда жасайды. Бүгінгі күні міне осы саудагерлердің талаптары мына коронавируске байланысты арендана жеңілдік берсеңіздер деп талап қойған. Сол бойынша біз жаңа жауап беріп отырмыз. Бір айға 50%-дық жеңілдік беріп отырмыз. Сауда үйлері, базар график бойынша жұмыс жасайды. Санитарлық талаптарға сәйкес. Ол аренда көтерілу мәселесі қазіргі күнге жоқ. Жиналған кәсіпкерлер екіге бөлінді. Екі жақты пікір танытты. Бірі сауда орындарын мүлде жауып, жалғалу төлемін тоқтатуды талап етті. Екінші тарап жеңілдікпен одан әрі жұмыс істеуге дайын. Күнкөріс керек. Жиналған топ ұзақ салғыласты. Салмақты шешімін әкімдік өкілдері ұсынды.
арыз жазып, 100% қол қойып, осы біздің сауда орын жабылсын, осындай уақытта, мынандай уақытқа дейдісе, оны сауда орынның басшылары қарауға жаңағы уәдесін беріп отыр. Біз оны қадағалауға аламыз. Егер жаңағы 50% біз істейміз, ал 50% жабылсын дейтін болса, онда әр сауда орын жеке-жеке келіп, өздерінің арыздарын жазу керек. Бүгіннен бастап мен істемеймін, мен орынды жабамын, сол күннен бастап бұл кісілерге жалға беру құқы тоқтатылады. Тоқ етері саудагерлерге таңдау еркі берілді. Сауданы жалғастырамын дегендерге 50% жеңілдік, ал сауда нүктесін жапқандардан уақытша төлемақы алынбайды. Облыс орталығындағы сауда нысандарының жұмысы жандана бастады. Министрліктің қаулысына сәйкес аумағы 2000 шаршы метрден төмен болатын сауда орындарында жұмыс жасауға рұқсат берілді. Бірақ бизнес өкілдеріне қойылатын бір шарт бар. Яғни олар санитарлық және дезинфекциялық талаптарды сақтау тиіс. Енді тұрғындар сауда орталықтарына маскасыз кіре алмайды. Егер медициналық бетпердеңіз болмаса, қажетті заттарды ала алмайсыз. Талдықорғанда кәсіпкерлерге осындай талап қойылды. Мекеме әкімшілігі осы ережені тексеруге жауаптыларды бекітіп қойған. Мұнан бөлек халық имаратқа кіргеннен бірден қолдарын антисептикпен жуу шарт. Бұған тұрғындар түсіністік танытуда. Я абсолютно поддерживаю меры безопасности в торговом доме. Бұл өте дұрыс шешім. Сауда орталығына келіп қуанып қалдым. Жеке гигиенаны сақтауымыз қажет. Өйткені қазіргі таңда бұл өте маңызды мәселе болып тұр. Қолдаймын. Осындай талаптар біздің көңіліміздегі күдікті сейілтетініне сенімдімін. Сақтық шаралары азық-түлік, киім-кешек және тағы да басқа сауда орындарында жүргізілуде. Нысан сыртында ескертулер ілінген. Мәселен, Көкбазар, Шаған, Евразия сауда орталықтарында бұл талап сақталған. Мұнан бөлек саудагерлер өздерінің қауіпсіздігі мақсатында беттері мен қолдарына медициналық маска мен қолғап киіп алыпты. Олар қазір халыққа осындай тәртіппен қызмет көрсетуде. Маска киіп, қолымызға қолғап киіп атқан себебіміз енді өзіміз сақтықта қорлық жоқ қой. Негізі товарымызда да, может, ішінде бірнекелер болуы мүмкін. Өзіміз тамақ ішеміз каждый раз, сол үшін таза болсын деп, ауру болмасын деп, сол үшін киіп отырмыз. Ана жерге қайта айтып барып, қолымызды жуып тұрамыз, жаңа спиртпен. Мен төтенше жағдайға байланысты барлық сақтық шараларын қолданып жатырмыз. Арендаторлар да маскамен, посетителдер де маскамен, перчаткамен, қол жуатын антисептикті кіреберістерге бәрін іліп-іліп қойдық, барлық сақтық шараларын қолданып жатырмыз. Жалпы Талдықорғанда 23 сауда орталығы бар. Баршасына қойылар талап ортақ. Орындамағандар жауапқа тартылады. Талдықорған қаласының әкімі Ғалымжан Абдыраимов рейд жүргізіп, сауда нысандарының жаңағы қожайындарымен кездесіп, осыған орай осы жаңағы дезинфекциялық қатаң режимін сақтауға бұйырды. Талапты сақтамаған сауда нысандары жабылады. Еске сала кетейік, төтенше жағдайға байланысты карантин жарияланған Нұр-Сұлтан мен Алматы қаласындағы сауда орындары ғана жабылды. Ал басқа аймақтардағы сауда нысандары жұмыстарын жалғастырып жатыр. Мадина Берікқызы, Ерлан Азанбай, Жетісу телеарнасы арнайы апта үшін. Үкімет халыққа қарайласып жатыр. Төтенше жағдай кезеңінде сауда-саттық орталықтары, театр, кинотеатр мен басқа демалыс орындары жұмысы тоқтатылды. Тиісінше отандық банктер кәсіпкерлер несиелерін кешіктіріп жатса, айыппұл мен өсімпұл төлетпеулері шарт. Ал қарапайым халық үшін несиелерін 90 күнге шегеру мүмкіндігі берілді. Әйтсе де белгілі талаптары бар. Айыппұл, өсімпұл бұл берешек ақы түрлері төтенше жағдай кезеңінде еселенбейді. Дегенмен бұл барлық кредиті бар азаматтарға қатысты емес. Тек осы кезеңде жұмысынан уақытша босатылған немесе еңбекақылары кеміген тұлғаларға тікелей қатысты. Мұндай жағдайға тап болған азаматтар банкпен байланыс орнатуға жет екендігін де ұмытпағаны жөн. Қарыз берушіге арнайы анықтама ұсыну қажет. Мысалға мен мемлекеттік қызмет үшін осы төтенше жағдайдың енгізілу маған ешқандай кері әсерін тигізген жоқ. Өйткені мен айып жаңағы жалақымды қалайлам, солай алып жатырмын. Дұрыс қой. Сондықтан мен мысалға ары қарай қарызды төлемеуге ондай құқым жоқ мен. Яғни бұл жағдайда тұрақты табысы сақталғандар, тіпті зейнеткерлер де банктегі берешектерін уақытылы төлеуі қажет. Ал қарыздарын уақытша тоқтатқандар үшін 3 айдағы берешек қаржы сомасы қалған мерзімге қылдай бөлінеді.
Мысалға 100 мың теңге алған жағдайда, ол мысалға 20 мың теңгесін төледі. 10 айға алды, 20 мың теңгесін төледі. 30 мың жаңа үш айға жаңа кейінге қалдырды мысалға төлемді. Негіз қарыз бен сыйақы мөлшері бар. Сол 30 мыңы қалған жаңа қанша? 5 айға алады ғой. 2 ай өтті, 3 ай төлемеді. 5 айға алады. 5 айға осы 30 мыңды 5 айға бөліп береді. Біз айға бөліп береді, яғни халыққа дұрыс түсіндіру керекпіз біз. Ешқандай кешірілу немесе қарызды алып тастау деген ондай шаралар қарастырылмаған. Ал тұрғын үй құрылыс жинақ банкіндегі жағдай сәл өзгеше. Мұнда төлемді шегеру туралы өтініш 2020 жылдың 15 сәуірінен бастап интернет банкинг арқылы қабылданады. Алайда уақытылы өтелмеген несие төлемі болмауы керек екенін ескеру қажет. Несие өтеу мерзімі 3 айға ұзартылады. Барлығы автоматты түрде онлайн жүргізіледі. Сондай-ақ тұтынушыдан қосымша құжаттар талап етілмейді. Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Алматы Астана карантинге жабылғалы ауыл аймаққа қайтқандар көп. Әкімдік ақпарынша облысқа 80 мың адам өтті. Басым бөлігінің баспанасы тұрақты жұмысы жоқты. Демек қауіпті кезең аяқталған соңда талайы туған ауылдарында қалуы мүмкін. Аймақ басшылығы жұмыспен қамту жағын ойластырып жатыр. Жалпы жұмыссыз азаматтарға айтарымыз, Талдықорғанда құрылыс тоқтаусыз. Биыл 132 мың шаршы метрден аса тұрғын үй салу жоспарда. 8-ші шағын ауданда 11 көпқабатты үйдің қабырғасы қаланып жатыр. Коттедж қалашығында 400-ден аса үй өткізілуі тиіс. 265-нің іргетасы құйылды. Дәл осы тұста 1200-900 орындық қос мектеп, қоғамдық монша мен спорттық алаңдарда бой көтермек. Құрылыс учаскелерінің қайғайсында да жұмыс қолы жеткіліксіз. Талдықорғанда бой көтерген студенттер қалашығы айналасын абаттандыру кезеңі де басталды. Бұл учаскеге де жұмысшылар қажет. Қысқасы, дағдарыс деп жұмыссыз жатудың жөні жоқ. Шын іздегендер табады. Жұмысшы орны вакансиялар бос тұр бізде қазір. Соған адам қазір шақырамыз. Осы коронавирусқа қарасты бос адамдар болса, бізге жұмысқа келуге шақырамыз. Қандай мамандар келеді? Мамандар бойынша бізге қазір адилшіктер керек болады, бетоншіктер керек болады бізге. Кровельшіктер керек болады. Кладшіктер керек болады, сондай мамандықтар керек болады бізге. Негізі орташа жалақы қанша? Орташа жалақысы 100-ден жоғары болды. 100 мыңнан жоғары болды. Жұмысшылар саны әрине қазір кезге байланысты бізге тапшы. Егер жаңағы жұмыс орындарынан қазіргі коронавирус кризисіне байланысты жұмыс орнынан босап, уақытша босап, жұмыс деген адам азаматтарымыз болатын болса, біздің жаңағы орталығымыз бар, центр занятости. Сол арқылы бізге хабарласып, жұмысқа келуге болады. Әсіресе жаңағы анау сварка жасайтын, немесе жаңағы кірпіш қалайтын, және темір үрлейтін сондай жұмысшылар бізге тапшы көрініп тұр қазір. Жұмысқа алуға дайынбыз. Заманына қарай амалы. 6 сәуірден бастап қазақстандық мектептер қашықтықтан оқыта бастайды. 3 миллионнан аса бала формат жаңа. Мұғалімдер бас ауыртып жатыр. Көз қорқақ қол батыр. Жетісулық ұстаздар да жеңісіп анып отыр. Алматы облысында 411 мыңнан аса оқушы онлайн режимге көшеді. Алматы облысында 760 мектеп бар. Бұларда 411 мың жеткіншек білім алып жатыр. Төтенше жағдайға байланысты 4-90 онлайн режиммен басталға алып тұр. Дәл 10 күннен соң оқушылар бұрынғыдай сөмке асынып, сыныпқа асықпайды. Үйде отырып ақ, дәріс тыңдап, тапсырма орындайды. Яғни 16 наурыздан бастап біздің мектеп мұғалімдері, яғни осы қашықтықтан оқытуға дайындық үстінде. Қазіргі кезде біз өзіміздің облыста мониторинг жүргізіп жатырмыз. Енді қашықтық білім және ғылым министрлігінің ұсынысы бойынша қашықтықтан оқытудың 4 түрі ұсынылып отыр. Қашықтықтан оқытудың 4 түрі қарастырылған. Телеарна, радио, қазпочта арқылы болса 4-сі әлеуметтік желімен онлайн жүргізіледі. Соңғысы бойынша оқушы, мұғалім, ата-ана кері байланысты күнделік білім ал электронды жүйелері арқылы орнатады. Бұл жерде туындайтын бір сұрақ: байланыс желіге мүмкіндігі жоқ шалғай ауылдардағы оқушыларға қайтпек керек. Еліміз бойынша 70%, Алматы облысында 70 мыңнан аса оқушы интернетсіз отыр. Көп ауылдық жерлерде, мысалы, спутниктік желі арқылы мектептерде интернет бар, бірақ та сол ауылдық жерлерде интернет жоқ. Ол жерде не интернет жоқ, не мобильдік желі ұсталмайды. Енді олармен кері байланысты жаңағы қазпочта арқылы немесе волонтерлар арқылы жүзеге асырылады деп жоспарлап отырмыз.
Оқу процесінің тағы бір түрі сабақты радио телеарна арқылы ұйымдастыру, яғни балапан мен еларна арналары арқылы видео дәріс оқылады. Қазіргі таңда білім және ғылым министрлігі 2000 астам бейне сабақ дайындап қойыпты. Біз қазіргі уақытта бәр оқушыларында интернет желісі қосылған ба, теледидарлары бар ма, соны анықтап болдық уже. Біз мектепте 100% бәр оқушыда сондай жағдай бар екенін білдік. Мұғалімдерде де осы қашықтыққа оқытуға қазіргі уақытта дайындалып жатыр видео сабақтары. Әр пән бойынша өздері үйде, үй жағдайда отырып, соны түсіріп, бір неге жинақтап жатыр. Төтенше жағдай кезіндегі тағы бір жаңашылдық. Кешегі күннен бастап еліміздің 6 өңірінде балабақшалар жұмысын уақытша тоқтатты. Қалған аймақта штаттық режимде жұмыстары жалғаса береді. Қазіргі күні республика бойынша 67 мың бала мектепке дейінгі мекемеде тәрбиеленіп жүр. Ал ата-аналардың бөбекжайға балаларын апару апармауы өз еркінде. Бармаған жағдайда міндетті орны сақталатын болады. Еліміздегі төтенше жағдайға байланысты қазір барлық мемлекеттік балабақшалар жұмысын уақытша тоқтатты. Олардың саны Алматы облысында 183. Жалпы мектепке дейінгі мекемемен қамтылған 85600 баланың 800 ғана қатынайды. Қамзат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. Қатерлі жерде қаперсіз отырма дейді қазақ. Талдықорғандық автопарктер зарарсыздандыру жұмыстарын жиілетті. 26 маршрут 200-дей автобус бартын, қысылтаяң шақта қысқара келе 146 қалды. Талап өз алдына жуып шаюға шошынған шопырлар өздері мән беріп жатыр. Батырға да жан керек, пақырға да жан керек деушімет. О баста вирус қаупын түйсіне қоймаған еді. Соңғы мәліметтерден тіксініп, маска киюге көшті. Аптада Астанадағы нөмір бірінші автобус паркі карантинге жабылды. Салғырттықтары сабақ. Бұл Ақнар мен Жанель автобус парктері 70 автобус шығады. Қала ішіндегі жолаушылар тасымалмен айналысатын қоғамдық көліктер тұрағы дезинфекция жұмыстарына қажетті дәрілерді сатып алған. Мұнда күн сайын көліктер жұмыс режимі аяқталған соң тазаланып, залалсыздандырылады. Тазалық үшін олар хлор ерітіндісін пайдаланып жатыр. Бұдан бөлек салондар жұмыс кезінде әр 2 сағат сайын тазаланып отырады. Яғни көлік жүргізушілері тұтқалар, орындықтар, шынтақ тіреуіштер, терезелер мен есіктерді жуады. Жолаушылар ғана емес, қызметкерлердің де қауіпсіздігі басты назарда. Мекеме басшылығы күнде қызметкерлерге қолғап, бетперделер таратады. Төтенше жағдай жарияланғалы орталықтың да қалтасы қағылып, қиын кезеңді бастан өткеруде. Айтуларынша, қоғамдық көліктерге отыратын жолаушылар қазірде күрт азайған. Осыған байланысты тәулігіне 800 мың қаржы табады. Тұрақ енді 150 мыңды әзер шығарып отырмыз дейді. Күнделікті біз алып отырамыз, оның өзін біз өзіміз аставайт етеміз. Қазір аптекаларда ешқандай жерде жоқ. Тем более бағасы қазір мына бұрынғы бағаға қарағанда оның бағасы уже екі есе, даже үш есе деп айтуға болады. Ал соның бәрін біз өзіміз әкелеміз, енді жететіні күнделікті өз шамамызға қарай аламыз. Вирус басталғалы біздің маршруттарда қысқарту жоқ, сол бұрынғы қалпы жүріп жатыр әлі. Жағдайға қарамастан қаладағы автобус бағыттар кестесін қозғалыс аралығын қысқартпайды. Қазір Талдықорғанда жолаушы тасымалмен 7 мердігер ұйым 28 бағытта тасымалдаумен айналысады. Автобустарға соңғы аялдамаларда санитарлық тазалық шаралары жүргізіледі. Енді бұл жұмыстар қатаң бақылауға алынады. Ал қалалық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімі жүргізушілерді медициналық маскалармен енді өздері қамтамасыз етпек. Қазіргі таңда біз мердігер ұйыммен қазір келісімшартқа отырып жатырмыз. Келе қала аялдама, соңғы аялдамаларда күніне 2 рет жууға, дезинфекция жұмыстарын жүргізуге. Қазір алдында кішкене сын болған, WhatsApp жүйесінде шопырлар тақпайды деп. Қазіргі таңда бәрі нелер, водительдер тағып отырады. Автобустарды залалсыздандыру шаралары елде төтенше жағдай тоқтағанға дейін жалғасатын болады. Қазіргі таңда қала ішінде 146 автобус қатынап, жолаушыларды тасымалдап жатыр. Бұрын олардың саны 190-ды құраған. Елдегі жағдайға байланысты қысқартуға ұшырап, 46 жүргізуші үйлеріне қайтарылған. Әмина Құдайберген, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы. Жайшылықта анау дейміз, мынау дейміз. Қиын қыстау шақта елге есте, сесте болып жатқан медицина мен полиция қызметкерлері. Үй көрмей жұмыс жасап жатыр. Еңбектерін ел президенті ескеріп, аптада бір айлық көлемде сыйақы беруді тапсырды. Дәрігерлерді қолдаудың жаңа пакеті жасалып жатыр. Үкімет ертең жариялайды.
Алматы облысында бүгінге 17 блокпост жұмыс жасап тұр. Алматыны айнала, 8-і Қарасай, 6-ауы Іле, 3-еуі Талғар аудандарында. Әр ауысым сайын 100 полиция қызметкері кезекке шығады. Департамент бастығы Серік Күдебаевтың ақпарынша, бір тәулікте олар 3000-нің үстінде көлікті тексереді. Оңай емес. Елде төтенше жағдай енгізілген күннен баста тәртіп сақшылары жұмысқа бірден білек сыбана кірісті. Орнатылған блокпостарда олар көліктер мен жолаушыларды тексеріп, өмірлік қауіпсіздік шараларын ескертуде. Просим в режиме карантина пользоваться масками, перчатками, не посещать общественных мест массового скопления людей. Алайда бұл кеңестерге құлақ аспайтындар жоқ емес. Сыңғайы келген тұста Алматыға кіруге тырысатындар да бар. Шаһар айналасына 17 кедергі қойылған. Мұндай үлкен аумақты бақылау оңайға соқпасы анық. Облыс тұрғындары қалаға кірер әртүрлі айналым жолдарды іздеп әлек. Кейбірі жеке үйлер мен кәсіпорындар қоршауларынан секірсе, ал енді бірі егіс алқаптарын кесіп өтеді. Почему вы во время карантина нарушаете закон? Гулял. Мұндай тұрғындар полицейлердің қолына табысталады. Көбіне ұсталған азаматтар өз әрекеттерінің себебін және Алматыда карантинде болуға жетілігін нақты түсіндіре алмайды. Төтенше жағдай кезіндегі мұндай құқық бұзушылықтар үшін әкімшілік кодексте арнайы бап қарастырылған. Полиция департаментінің қызметкерлерімен бүгін күнге әкімшілік құқық кодексінің 476 бабына сәйкес 29 азамат әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Бүгін күнге 29 әкімшілік істердің барлығы сотқа жолданып, сот органдарымен барлығына тиісті шара қолданылды. Яғни 29-ның ішінен 4 азаматқа қатысты айыппұл салынды, 10 есептік айлық есептік көрсеткіш көлемінде, қалған 25 азаматқа қатысты әкімшілік қамаққа алу туралы шешім қабылданды. Айта кетейік, заң бұзушыларға қатысты сот процестері онлайн режимде өткізіледі. Уақытша ұстау изоляторлары және сот орталықтары бейне байланыспен жабдықталған. Әр полиция бөлімшесі өздеріне жүктелген міндеттерді мүлтіксіз орындауда. Ал карантиндік режимді сақтаудың негізгі ауыртпалығы осы жергілікті полиция қызметкерлеріне түсіп отыр. Негізінен бұл қызметке жергілікті полиция қызметінің қызметкерлер, атап айтқанда учаскелік полиция инспекторлары және патруль полиция қызметкерлері қызмет атқарып жатыр. Барлығы бүгінгі күні 700 полиция қызметкері жұмыс атқаруда. Сонымен қатар Талдықорған қаласында және аудан орталықтарында жаяу патрульдардың саны артып, олар да жұмыс атқарып жатыр. Бұл бағыттағы жұмыстардың ұйымдастырылуы және бұл коронавирус індетінің түсіндіру жұмыстарын жүргізу мақсатында үлкен жұмыстар жүргізіліп, ол департамент бастығының бақылауына алынған. Бұл кезеңде әрбір қылмысты дереу егжей-тегжейлі анықтайтын тергеушілер де құр қол отырмайды. Талдықорғанда жүргізілген арнайы шара барысында 3 адамнан құралған қылмыстық топ ұсталған. Жастар пәтер ұрлығымен айналысқан. Көбіне олар тұрғындардың үйлеріне пластикалық терезелерді бұзу арқылы, ал кейбіріне құлыптардың кілттерін тауып кірген. Тек құнды заттарды алып отырған, олардың ішінде алтын, ақша, теледидар, ноутбук, телефондар және басқа да заттар бар. Күдіктілер қонақ үйлердің бірінде тұрып, оны шырлыққа қатысы барлар мойындады. Олардың басқа да өзге осыған ұқсас ашылмаған қылмыстарға қатыстылығы әлі де тексерілу үстінде. Күдіктілердің екеуі осыған ұқсас қылмыстарды жасағандар үшін бұрын соңды сотталған. Тінту кезінде сезіктілерден ұрланған заттардың бір бөлігі және екі тасымалды радиостанция тәркіленіп алынды. Күдіктілер уақытша ұстау абақтысына қамауға алынды. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 188 бабының 3 бөлігіне сәйкес сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Полицейлер бос тасжолда көліктің аздығын пайдаланып, автомашина жарысын өткізген әуесқойларды ұстады. Оларды Қапшағай қаласының 2 тұрғыны ұйымдастырған. Олар бірден әкімшілік кодекстің бірнеше баптары бойынша жауапкершілікке тартылды. Амина Құдайберген, Антон Хатиновский, Жетісу арнасы. Естіп біліп жатырсыздар, Талдықорған айналасында да 4 санитарлық пост бар. Оларда да медиктер мен полицейлер және өзге де жауапты құрылымдар өкілдері тәуліктеп кезекте тұр. Төтенше жағдайда ешкім бейсауат жүре қоймас, бірақ тіршілік болған соң көлік қозғалысы толассыз. Жолаушыларды тексеріп тізімдеп жатыр. Көрсетпегіміз көптің береке бірлігі. Ешқандай тапсырма нұсқаусыз-ақ сол бекеттерге күніне 3 мезгіл ыстық тамақ апарып жатқандар бар. Yeah.
Жомарт жандар қаланың төрт бұрышына қойылған санитарлық бақылау бекетіндегілерге ыстық тамақ таратты. Алматы облысының кәсіподақтар орталығы сенім кәсіподақ филиалымен бірігіп, жұманың кешінен түн жарымға дейін бекет қызметкерлеріне барын тосты. Осылайша аймақтық кәсіподақтар өкілдері уақытпен санаспай, әрі ауа райының салқындығына қарамай, жұмыс істеп жатқан аққалаттылар мен ішкі істер саласының мамандарына қолдау көрсетті. Қиын кезде жауапты мамандарға асауқат беріп, ыстық тамақпен қамтылуына жағдай жасады. Мынау әрбір осындай блокпостарды аралап, өзіміздің көмегімізді тигізейік деп, қол ұшымызды берейік деп, өзіміздің азаматтық борышымызды өтейік деп келіп отырмыз. Осы жерде жаңағы өздерінің еңбектерін атқарып жатқан жерге келдік. Қал жағдайларын біліп, соларды кішкене көңіл күйін көтеріп, солармен араласып-бұрласып кетейіктеп келіп отырмыз. Жұқпалы аурудың жылдам таралуына байланысты қазір қалаға кіретін төрт нүктеде санитарлық жұмыстар үзілсіз жүргізіліп жатыр. Арнайы СЕС мамандары, жедел жәрдем қызметі мен тәртіп сақшылары тәулік бойына кезекшілікке қойылған. 24 сағат аяқтарына тік тұрып қызмет атқарады. Сала мамандардың ерлігін ескеріп, кәсіподақ өкілдері ас дайындап, қызметкерлердің ризашылықтарын алды. Кәсіподақ ұйымына көп-көп рахмет. Осындай біздің жұмысымызды бағалап, күн-түн, суық, ауа райында жұмыс жасап жатырмыз. Ыстық тамақпен мінекей қамтамасыз етіп жатыр. Ыстық чайларына дейін алып келіпті. Барлықтарыңызға денсаулық тілеймін. Ауырмаңыздар, сырқамаңыздар, жұмыстарымыз елене берсін. Міне қазір сағат тілі 11-ді көрсетіп тұр. Осылайша егіске арқау болғандар кешкі сағат 8-ден бастап осы уақытқа дейін бекет қызметкерлеріне ыстық тамақпен қамтамасыз етті. Қамқоңыл жандар ас арқауларын арқалап, кешкі асты төрт бекетке де жеткізді. Ал түннің суығында мынандай палаткада отырған жұмысшылар жетісулық азаматтарға ризашылықтарын білдіріп, жылы лебіздерін жеткізді. Елдана Сәрсенбаева, Ерлан Азанбай, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Жұмысты, несиені, бизнесті уайымдамаңыздар. Мемлекет ешкімді тастамайды, көмектеседі. Зейнеткерлерге дәрі, мұқтаждарға азық-түлік жеткізіліп тұрады. Ал жұмыстан босағандар, ақы төленбейтін демалысқа шыққандарға арнайы төлем бар. Аптада ақпарат және коммуникациялар министрі Дәурен Абаев айтты мұны. Үкімет әлеуметтік маңызы бар азық-түлік сатып алуға 21,4 миллиард теңге бөліпті. Нұрсұлтан, Алматы, Шымкент қалалары мен облыс әкімдіктеріне жеке қорғаныс құралдарын, медицина қажеттіліктерін сатып алу үшін 10,7 миллиард теңге және қарастырыпты. Қысқасы жалпақ тілмен айтсақ, үкімет өлтірмейді. Қысылтаяң шақта елдегі еріктілер де бір жағына шығысып жатыр. Жастарға қызмет көрсету орталығында орналасқан фронт-офис телефонына тыным жоқ. Әсіресе төтенше жағдай орнағалы жетісу еріктілері жауап беріп үлгермейді. Тұрғындардың сұрайтыны азық-түлік бағасы, мекен жайы. Қарттар мен мүгедектер ғана емес, жай азаматтары да тапсырысты үйге береді. Бүгінде азық-түлікті қап-қапқа толтырған волонтерлар тиісті мекен жайға жеткізу үшін үйді үйге шықты. Жетісу жастары деген парақшадан көрдім. Содан кейін мамаға айттым, осылай үйден шықпай ақ тапсырыс беруге болады екен, хабарласып көрейік деп. Содан кейін сол жерден барлық ақпаратты алып, хабарластық. Ол жерде жаңағы мейірімді жетісу жастары бізге көмектесіп, заказымызды қабылдап алды. Біз ақшасын төлеп, осылай заказды алып отыр. Көп-көп рахмет айтамыз. Бұл мерімді жетісу тақырыбындағы автоволонтер акциясы. Бүгінгі күнге дейін олар Талдықорғанда 15, облыстан 5 үйді қамтыған. Еріктілер таңертеңнен кешке дейін жауын шашынға қарамай үзіліссіз жұмыс істейді. Инстаграм арқылы хабарландыру бердік. Сіз үйде отырыңыз. Қандай азық-түлік керек екенін айтасыз. Және біз магазиндермен жаңа келісім шартқа отырып алғанбыз. Сол жерге төлейді. Жаңа біздің автоволонтерлар қаладағы сол белгіленген азық-түліктерді үйлеріне әкеп береді. Бұл жаңа халықтың далаға шықпауына, үйде отыруына үлкен бір жақсы бір септігін тигізіп отыр. Сондай өңірде біргеміз жетісу қайырымдылық акциясы да жалғасып жатыр. Мұнда жетісулық еріктілер облыстағы көп балалы, аз қамтылған және жалғыз бастаналарға азық-түлік және қажетті медициналық маска мен антисептиктарды тегін жеткізуде. Бұл өңірдегі жомарт жандардың қаражатымен жүзеге асып отыр. Игі бастама аясында еріктілер Талдықорған және Ескелді ауданындағы 30 шақты жанұяға көмек көрсеткен. Аман болыңыздар.
қазірінеке Қаратал ауданының қазіргі таңда 30-ға жуық өтініштер түсті. Көмектесеңіздер, хабарласаңыздар деген. Тиісінше біз демеушілердің келген қаражатты кезек-кезегімен таратып, ол кісілерге беріп жатырмыз. Еліміздегі төтенше жағдайға байланысты жасалып жатқан қайырымдылық шарасына нұротандықтар да қалыс қалған жоқ. Қалалық партия өкілдері Талдықорғандағы 50 жалғыз басты қария мен 100 мүгедек баласы бар отбасына азық-түлік жәшіктерін таратты. Біздің басты мақсатымыз осындай қысылтаяң кезде біз бір-бірімізге қолдау көрсетіп отыру керек. Біз мынау жалғыз басты қарттарымыз үйден шыға алмай отыр, соларға осындай өнім апарып беру. Енді біз осы акциямызбен өзге де кәсіпкерлерімізді, өзге де азаматтарын, қала тұрғындарын осындай көмек көрсетуге, осындай қиын сәтте бір-бірімізге қолдау көрсетіп, бірге болуға шақырамыз. Біздің мына волонтерларымыз бар, жаңағыдай қол тимей жатса, осындай затты біз берем, апарып берсе, біздің волонтерларымыз алып, апарып беріп, орта дәнекер болуға дайын. Біз барша осы қала тұрғындарын осындай қиын сәтте бірге болуға шақырамыз. Жалпы партияның бұл шарасы 18 наурыздан бері іске асырылып келеді. Бұған дейін қаладағы Ажар бастауыш партия ұйымы мемлекеттік маңызы бар мекемелердің қызметін үздік жүргізетін мамандарға 5000 дана маска тегін таратты. Сонымен қатар нұротандық Ажар Қыдыралина 3000 дана медициналық бетперде тікті. Мадина Берқызы, Амина Құдайберген, Ерлан Азамбай, Жетісу телеарнасы арнайы апта үшін. Біз біргеміз республикалық акциясы жалғасуда. Іле ауданында аясында 3000 отбасына көмек берілді. Игіске ұйытқы болған Арказ Инвест жауапкершілігі шектеулі серіктестігі әкімдік көмегімен мұқтаж отбасыларын тізімдеп, бас аяғы 10 миллион теңгеге азық түлік таратты. Іледегі Арказ Инвест компаниясының алғашқы дайындаған 200 дана азық түлік қорапшасын еріктілер тұрғындарға жеткізді. Әне сол қайырымды кәсіпкердің қамқорлығына ие болғандардың дені көп балалы отбасылар мен аз қамтылған мұқтаж жандар. Соның бірі Замира Римова, Кассиг ауылының тұрғыны, 6 баланың анасы жалдамалы үйде тұрып келеді. Алматыда карантин жарияланғалы жолдасы да қаладағы жұмысын уақытша тоқтатқан. Ал қиын сәтте қол ұшын созған жомарт жанның көмегі ақ жүректі ананың көңілін толқытты. Бүгінгі міне әкеп беріп отқан көмегіне де Алла разы болсын, рахмет. Өзі балдарым қиналып отырып еді, күйеуім жазыр жұмыс қалада істейді, қаланы да тоқтатты үйде. Рахмет, оға да шүкір деймін. Тамақ жағынан да, продукты жағынан көмек қолын созып жатыр. Аллаға разы болсын, айтып рахметімді айтам, әкімшіліктің бәріне де. Алғашқы лектегі кәсіпкер көмегі Кассиг ауылдық округіндегі 50 шақты отбасыға шарапатын тигізді. Ал азық-түлік пакеті жеткізілген Ашшулақ ауылындағы 40-тан аса отбасының бірі Индира Жұмақанованікі. 5 баланың анасы жалдамалы баспанада тұрса да, ел басына түскен қиындықты бірге еңсереміз дейді жігерлі әйел. Жұрт дағдарып басты байлық сынға түскен сәтте ел ағаларының атқа қонып тілеуі ақ, әлсізге жақ болғанына дән риза екенін айтады. Міне бүгін облыс әкімінің тапсырмасымен отбасымызға жәрдем беріліп жатыр екен. Осында қиын қыстау кезеңде әсіресе азық-түлік ең маңызды нәрсе болғандықтан 5 балам мен жолдасым үйде қазір жұмысқа қалаға шыға алмай қалды. Сол маскілерімізге дейін әкеліп беріп жатыр. Сол ел ағаларына осындай көмек беріп жатқандарына мыңда бір алғыс айтамыз. Осындай қиын кезеңнен халқымызбен бірге аман есен осындай уақыттардан жеңіп шықсақ деймін. Барлығыңыз аман болыңыздар, дендеріңіз сау болсын. Ұн мен май, қанып пен күріш сияқты маңызды азық-түлік түрлері топтастырылған 3000 пакет аудандағы 3000 отбасыға жеткізілуі тиіс. Мұны атқаруға сәуірдің 10-ына дейін еріктілер жағы тынбаймыз деп отыр. Біз енді осы 4 округ бойынша 200 қорап жаңа азық-түлік тарқатылып болды. Енді 10 сәуірге дейін қалған 2800 қорап азық-түлікті осы мұқтаж жандарға тарқататын боламыз. Ол мұқтаж жандардың тізімі әр әкімшілік округтерде дайын тұр. Жалпы құны 10 миллион теңгеден аса қаржы бөліп, мұқтаждардың мұңын жеңілдеткен облыс әкімінің үндеуіне үн қосқан кәсіпкер тарап мұны азаматтық парызымыз дейді. Қашанда көппен бірге екендерін айтады. Облыс әкімінің үндеуіне бізде қосыла отырып, осындай халқымызға көмек беруді жөн таптық. Міне кеше біздер Боралдай аймағында болып 200-ге жуық азық түлік пакеттерін тарқаттық. Жоба бойынша біздер осы 10 сәуір аралығына дейін 3000 пакеттерді осы Іле ауданы бойынша тарату, әкімдік өкілдерімен біргелікте тарату жобаластырып қойыпсыз. Ниетіміз бар.
Аты жаман индеттен сақтану кезінде әледе азық-түлік тапшылығы болып жатыр деп әлеуметтік желіде ақпарат тарап еді. Орайлы сәтте Өтеген Батыр кентіндегі сауда дүкендеріне де бас сұғып көрдік. Шын мәнінде азық-түлік сөрелері ортаймаған. Бағада шарықтамапты. Тұрғындар қажетті азық-түлігін мейлінше сатып алып жатыр. Ешқандай тапшылық байқалмайды. Азық-түлік күнделікті келіп тұрады бізге. Халықтың ешқандай мейлісі жоқ, арызы жоқ. Бағасы сол бір қалыпты. Енді көріп тұрғандай сіздер халықтың бәрі алып атыр, ешқандай арызы жоқ. Соны айталам, тапшылығы жоқ. Бағасы бәрі нормальный, сол енді бір 5-10 теңге ғана қосылған енді. Бәрі бағалар. Бұрын мынау 55 теңгеден еді, қазір 60 теңге. Тапшылық жоқ. Жұрт болып жұмылсақ, жеңбейтін қиындық жоқ. Ең бастысы елбасына қиын күн туғанда бір жағадан бас бір жеңнен қол шығарар, ел азаматтары аман болсын. Ел ағалары да аттан түспегей. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Кімнің кім екені елбасына күн туғанда білінет. Пайда күнем сараңдардың бет пердесі түріледі. Әншейінде елім жерім дейтін талайлар жиған тергенін астына басып, көптен қашып, кісігейік күн кешіп жатыр. Ішің білсін әләулай дейме халық мұндайда. Азаматтар азаматтығын танытар шақ. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы қалталыларды қайырлы істерген деп жатыр. Бас мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлы бастап, жақсылықта жарысайық атты қайырымдылық шараларына ұйытқы болуда. Қуана құптағандар қатарында Талдықорған имамдары бар. Қарақұмық, күріш, қант, шай, нан және елу келі ғұн. Барлығы да адамға қажетті алғашқы азық-түлік. Қайырымды шараға алынған бұл тауарлар дін қызметкерлерінің айтуынша келушілердің қайырымдылығы мен Жетісу футбол клубының ойыншысы Аслан Дарабаевтың демеушілігімен сатып алынған. Мешіт имамдары мен еріктілер 30 отбасыны осындай азықпен қамтымақ. Қазір таңда мешіт тарапына да көптеген өтініштер келіп түсіп жатыр. Осы қиындыққа байланысты үйлерінде отырып қалған адамдар, мұқтаж отбасылар, көпбалы отбасылар азық-түлікке мұқтаж болып жатқандығынан өтініштер түскендіктен осындай қазір бізде жақсылыққа жарысайық тобы бар. Біз біргеміз атты акциямен қазір отбасыларын аралап, біздер азық-түлік тарап шықпақпыз. Әйгерім Жылқайдарова үш бала тәрбиелеп отырған жалғызбасты ана. 4 жылдан бері қала жағалап, жалдамалы пәтерде тұрып келеді. Бар баласын бағу үшін асханада тәулікпен жұмыс істейді. Індетке байланысты азық-түліктің қымбаттауы қиыншылық туғызып отыр дейді. Облыс орталығының имамдары осындай сәтте көмек көрсетіп жатқанына алғыс білдірді. Рахмет имамдарға мешітін ашып бізді бағалап көріп жатқанына. Мен жалғызбасты анам, күйеуім қайтыс болған осыдан 4 жыл бұрын. 3 балам бар, үшеуде оқиды мектепте. Енді жақсылық болсын, береке болсын, бірлік болсын, Қазақстанымыздың азаматтары аман болсын. Сондай ақ Ардақ Нүсіпханұлы бастаған топ Қызылтас саяжайындағы көп балалы отбасына да барды. Қажетті азық-түлікті табыстап, Наурыз мерекесімен құттықтады. Бұл акция барысында жастар паркінің тазалығын қамтамасыз ететін 5 әлеуметтік жұмысшы да сырт қалмады. Қатарында көп балалы аналар да бар. Олар күннің ыстық суығына қарамай, күн сайын еңбек етеді. Дін өкілдері олардың жұмысына бақ береке тілеп, азық-түліктерін үлестірді. Біз мына жерде көп балалы аналармыз. Райхан, Асел, 5-6 баланың аналарымыз. Өстеп мына еркін мешітіне алғысымыз шексіз, мынандай қиын қыстау кезде жаңа бізге келіп көмектесіп атқандарына Алланың нұры жаусын. Қайырымдылық шарасы бұл ғана емес. Алматы қаласындағы карантинге байланысты облыс орталығының имамдары қайырымдылық керуені акциясын бастады. Жиналған қажетті азық-түлікті оңтүстік Астанаға жіберу жоспарда. Сондықтан да әр Талдықорғанды азаматты 30-шы Наурызға дейін атсалысуға шақырады. Отандастарымызға қолдау көрсеткіңіз келсе, имам мешітінің арнайы штабына келіңіз дейді өңірдің өкілі имамы. Алмат Хамит, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Бүгінше осы құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет. Келер апта сәуір, бұйыртса болады, бәрі тәуір. Сабыр халқым, көппен көрген ұлы той. Жексенбіде жүздескенше.